Қорқыныш фестивалінде кенеттен нағыз маньяк пайда болды. Бірақ ең сорақысы ол бетпердесін шешкенде орын алды. Қорқуға, күлуге және таң қалуға дайынсыздар ма? Онда кеттік. Бұл оқиға Хеллоуин түнінде басталады. Дакс есімді балақай анасымен бірге ескі, қорқынышты фильмді көріп отыр. Әйел ұлына шоколадты сүт әкелу үшін ас үйге барады. Оның артынан бетпердедегі психопат пайда болып, оған шабуыл жасайды. Дакс ас үйдің есігін ашады да өте қорқынышты бейнені көреді. Маньяк жігітке қарай беттейді, бірақ оны тапаншасы бар әкесі құтқарып қалады. Көп жылдар өтеді. Дакс енді жасөспірім, бірақ ол қорқынышты фильмдерді әлі де жақсы көреді. Қорқыныш оған анасынан айырылғанын жеңуге көмектеседі. Жігіт әпкесі Джеймиге Бладфестке баруда армандердің барша жанкүйерлері үшін үлкен мереке. Алайда оның әкесі дәрігер Канви бұған үзілді-кесілді қарсы. Мәселенің бәрі ол танымал психиатр. Оның әйеліне шабуылдаған маньяк оның пациенті болатын. Сонымен қатар ол қорқынышты фильмдерді жақсы көрген. Сондықтан дәрігер отбасылық трагедияға қорқынышты фильмдерді кінәлайды және ұлының Бладфестке сатып алған билеті бар білезігін қырқып тастайды. Бірақ жігіттің берілуге ниеті жоқ. Өйткені бұл фестивальдің продюсері аты аңызға айналған Энтони Уолш, ал іс-шараның өзі қаладан алыстағы қараусыз қалған ранчода өтеді. Онда культтық қорқынышты фильмдердің декорациялары салынып, мұнда ең танымал жұлдыздар келеді. Дакс өзінің дос қызы Сэмнен кеңес сұрайды. Көп ұзамай оларға біздің кейіпкеріміздің жақын досы қосылады. Крил есімді көңілді томпақ. Олардың барлығы Бладфестке жиналып жатыр. Достары Даксқа олардың ортақ таныстары Эшлиге қоңырау шалуына кеңес береді. Ол жақында ғана қорқынышты фильмге түскен және Бладфестке шақырту алған. Дакс Эшлиге қоңырау шалып, оған көптеген мақтауларды жаудырады және қыздан оны фестивальге апаруын өтінеді. Ол келіседі. Біздің кейіпкерлер ранчоға келеді. Қауіпті қақпадан өтіп, қорқынышты фильмдердің жанкүйерлері үшін нағыз жұмаққа тап болады. Онда оларды Эшли қарсы алып, өзінің режиссері Кейнмен таныстырады. Жігіттер аумақта серуендейді. Крил өзіне ақыры қыз табатыннан үміттенуде. Дакс қақ жарғыш деген атпен танылған өзінің сүйікті актерін кездестіреді және бұл адамға өзі түсетін фильмдердің ұнамайтынын біледі. Міне керек болса. Фестивальдің барлық қатысушылары аты аңызға айналған Энтони Уолштың үндеуін тыңдау үшін сахнаның жанына жиналады. Ер адам бұл жерде барлық құбыжықтар мен киноманьяктар үшін нағыз жұмақ жасадық деп мақтанады. Бірақ бір мәселе бар. Қорқынышты фильмдер айтарлықтай іш пыстырарлық болып бара жатыр. Енді ешкім вампирлерден де, зомбилерден де, психопаттардан да қорықпайды. Сондықтан данышпан продюсер ең қорқынышты фильмді түсіргелі жатыр. Иә, дәл осы жерде. Иә, бүгінгі түні. Уолш көрермендерді жаңа фильмнің басты жауыздарының бірі Редпен таныстырады. Дакс, Редтің бетпердесі оның анасына шабуыл жасаған психопаттықына қатты ұқсайтынын байқайды. Продюсер көпшіліктің арасынан сахнаға екі қызды шақырады және Ред оларды жайратып салады. Көрермендер мұның келісілген шоу екеніне сенімді, бірақ Уолш түсірілімнің басталып кеткенін хабарлайды және барлық қылмыстар шынайы болады. Қорқынышты фильмдердің барлық ережелерін сақтаған адам ғана аман қалады. Осы сәтте көпшілікке шынжырлы арамен қаруланған шошқа бетпердесіндегі маньяктар шабуыл жасайды. Нағыз ет шабу басталады. Ред сахнадан секіріп түсіп, ессіздікке қосылады. Дакс, Сэм мен Крил фестивальден қашып кетуге тырысады және кинотеатрға арналған реквизиттері бар бөлмелердің біріне тығылады. Оларға Эшли мен Кейн қосылады. Аққұба қыздың артқы қақпадан өтуге мүмкіндік беретін өткізу картасы бар. Крил оларды бұза алатынына сенімді. Мәселенің бәрі бұл қақпабақтың басқа бетінде, цирктің қасында орналасқан. Кейн құтқару қызметінің нөмірін тереді, бірақ 911-дің операторымен емес, Уолштың көмекшісімен байланысады. Ол оған өте әдепсіз кеңестерді ұсынады. Сонымен қатар, жақын жерде шынжырлы араларды ұстаған шошқалар пайда болады. Бұл жерден шұғыл түрде қашуға тура келеді. Уолш өзінің адамдарына әртүрлі тапсырмаларды таратады. Мәселен, ранчоның айналасындағы қоршаулардың желісін күшейту және Бладфест қатысушыларының барлық қоңырауларын қағып алуы. Біздің кейіпкерлер зиратқа тап болады. Бұл қақпаға ең жақын жол. Бірақ кенет олар зомбилерді оятып жібереді. Өкінішке орай, дәл солай болады. Жерден әлдекімнің қолы суырылып шығады. Анығырақ айтқанда өте көп қолдар. Олар Кайланы өздеріне тартып кетеді. Зомбилердің саны барған сайын арта түсуде. Жастар жақын маңдағы саятшылық үйшігіне жасырынады. Онда олар Роджер Хинкли есімді актерді кездестіреді. Бұл әлгі Дакс жақсы көретін қақ жарғыш. Бірақ ер адам кинодағы кейіпкерге мүлде ұқсамайды. Зомбилер саятшылықты қоршап алады.
Олардың бірі ішке жарып кіріп, Крилді ұстайды. Дакс оны балғамен есеңгіретеді. Ол зомбидің денесінен оғаш құрылғыны байқайды және оларды электродтардың көмегімен тірілтіп жатқанын түсінеді. Дакс пен Сэм барлық зомбилерді өшіру үшін сигнал көзін іздеуге шығады. Қалған адамдар саятшылықта тығылып отыр. Зомбилер сөзбе-сөз айтқанда барлық тесіктер арқылы ішке енеді. Хинкли, Крил мен Эшли олардың кешкі астарына айналғалы жатыр. Дакс сигнал көзін табады да барлық сымдарды жұлып алады. Зомбилер әскері бірден жерге құлайды. Біздің кейіпкерлер құтқарылды. Олар мектеп локациясына жетеді. Қақ жарғыштың ең сұмдық көріністері дәл осы жерде түсірілген. Осы кезде оларға өзін нағыз айырғыш санайтын психопат тап береді. Жастар маньяктан қашуға тырысып мектептің қабырғаларына жасырынады. Бұл нашар жоспар. Бірақ оларда басқа амал жоқ. Мектептің ішінен біздің кейіпкерлерді актер Закари Левая қарсы алады. Ер адам оның барлық достары мен сүйікті қызын біреу жеп қойғанын баяндайды. Айырғыш пайда болып, ер адамның көзін жояды. Аман қалғандар кабинеттердің біріне тығылады. Дакс қақ жарғыштың сюжетін есіне түсіріп, қу жоспар ойлап табады. Хинкли маньяктың әкесі кейпін танытып, оны қорқынышты қылмыстарды жасаудан тоқтатуы қажет. Біз Крилдің мектепке кірместен орманда қалғанын көреміз. Ол алаудың қасында отырған компанияны табады. Олар мұнда не болып жатқанынан бейхабар секілді. Крил оларға қауіп жайында ескертуге тырысады, бірақ олар жауабына тек күледі. Мәселенің бәрі бұл компаниядағы қыздар шын мәнінде қоздырғыш вампирлер. Олардың тістерін ұзартып, денелеріне көптеген феромондарды енгізіп, қанға шөлдеуді туғызатын сирек ауруды жұқтырған. Алаудың қасындағы көңіл көтеруде ет шабуға айналады. Крил вампир қыздардың біріне өзінің ешқашан әйелмен болып көрмегенін мойындайды. Бұл туралы естігесін ол оны босатады. Дакс пен оның достарына ораламыз. Өкінішке орай біздің кейіпкеріміздің жоспары іске аспайды. Хинкли өз рөлін ойдағыдай сомдайды, бірақ айырғышты дұрыс емес атпен атайды және психопат оған шабуыл жасайды, ал сосын жас өспірімдердің артынан қуады. Жағдайды қолындағы жанып жатқан таяғымен бірге Крил құтқарады. Ол бөлшектегішті жеңеді. Біздің кейіпкерлер Азаптау қаласы орналасқан жертөлеге түседі. Шындығын айтқанда бұл айтарлықтай үрейлі жер. Қуыршақтар шынымен қорқынышты болуы мүмкін екен. Сэм әлдекімнің көмекке шақырып жатқан айқайын естіп, мейірімді қыз сияқты бұл адамды құтқаруды шешеді. Ол айқайға жүгіреді және Бладфесттің жұмысшыларының бірін табады. Ер адамның қолдары шынжырланған және ол бірте-бірте тартылуда. Ол Сэмге жалбарынып, кішкентай қорапшадағы әлдебір түймелерді басуын өтінеді. Қыз мұны істейді, тұзаққа тап болады. Ер адам босанады, ал Сэм оның орнына тап болады. Тағы да бір секунд болса, шынжыр оны үзіп жібереді. Қызды құтқару үшін Хинкли онымен орнын ауыстырады да өзін құрбан етеді. Бұл уақытта Эшли мен Крил әжетханада тығылып отыр. Аққұба зарлайды және өткізу картасын әлі зиратта жүргенде-ақ кейінге беріп жібергенін мойындайды. Эшлидің ұсқынсыз күйінше жан тапсырғысы келмейді, сондықтан душ қабылдауға барады. Крил оның оған қатты ұнайтынын мойындайды және олардың араларында махаббатқа бөлену басталады. Көп ұзамай біздің кейіпкерлер тағы да бірігеді. Оларда өткізу картасы жоқ, ал демек олар бұл жерден шыға алмайды. Осы сәтте жастарға күтпеген жерден Ред шабуылдайды. Маньяктан қашып кетуге тырыса отырып, олар Сайықмазақтар қаласына тап болады. Бұл шынымен де өте қорқынышты жер. Түрлі түсті костюмдегі психопаттардың саны барған сайын көбеюде, олар біздің кейіпкерлерді қоршауға алады. Құтқарылуға мүмкіндік жоқ, дегенмен күтпеген жерден зомбилер пайда болады. Екі түрлі құбыжықтардың арасында жойқын төбелес басталады. Бұл жерден қашу керек. Бірақ тобырдан Эшли зомби кейінді байқайды. Аққұба одан өткізу картасын алып үлгереді. Алайда кейін оны жайратып тастайды. Аман қалған кейіпкерлер қосалқы шығаберіске жетеді. Онда олар Сэмді алдап, орын ауыстыруға итермелеген ер адамды жолықтырады. Әңгімені кейінге қалдыра отырып, олар бірігеді және бұл жерден шығудың жолын қарастыра бастайды. Крил электронды өткізуді бұзады. Бірақ кенеттен оны орманда босатып жіберген вампир қыз пайда болады. Ол Крилге оны ұмыта алмағанын хабарлайды. Өкінішке орай жігіт енді әйелмен жатып қойған, сол себепті ол оған атылады. Сэм ағаш қазықты алып, досы үшін кек алады. Осыдан кейін күтпеген жерден дәрігер Канви пайда болады. Ал тағы біздің кейіпкерлерді Ред қуып жетеді. Ұлының көзінше Канви Бладфесттің қызметшісін атып тастайды. Ред бетпердесін шешеді, сөйтсе оның артында Дакстың әпкесі Джейми жасырыныпты. Біз Канвидің Уолшпен одақ құрғанын білеміз. Олар Бладфест трагедиясы қорқынышты фильмдерге бір жолата тыйым салуға көмектесетінен үміттенген.
ер адам ұлы мен оның дос қызын босатады, және Джейми олардың бұл жерден жылдамырақ қашуларына кеңес береді, өйткені Бладфестте ешкім аман қалмайды. Дегенмен Уолштың көмекшілері олардың шығуына тосқауыл жасайды. Сонда кейіпкерлер Уолштың штаб пәтері орналасқан мұнараға баруды шешеді. Олар өздерімен таяқшалар мен шынжыр араны алады және көліктердің бірін ұрлап кетеді. Жол тыныш болмайды, өйткені оларға үнемі қандайда бір құбыжықтар шабуылдауда. Олардың қарулары бар болғаны қандай жақсы. Бұл арада Уолштың өзі конвеймен бірге пульс бағдарламасын іске қосады. Білезіктер арқылы барлық қатысушылардың миына діріл еніп, иелерін естерінен адастырады. Дакста білезік жоқ, өйткені Бладфесттен бұрын оны әкесі кесіп тастаған. Алайда дәл сондай білезікті Сэм киеді. Ол да жындыға айналып, Даксқа шабуылдайды. Жігіт өзінің жынды қызынан әрең дегенде қашып, мұнараға жетіп үлгереді. Ұлын көргесін ашулы конвей Уолшты атып тастайды да, барлығын жарып жіберу үшін өзін-өзі жою механизмін іске қоспақ болады. Джейми дүниеге аттануға асықпайды, сондықтан әкесінен құтылады. Мұнараға жынданған Сэм кіріп, Даксқа шабуылдайды. Джейми інісіне Сэмнен білезікті шешуіне кеңес береді. Бұл іске асады. Қыз өзіне келеді. Бауырының қауіпсіздікте екенін көргесін Джейми түрмеге тап болмау үшін мұнарадан қашып кетеді. Дакс пен Сэм өзін-өзі жою механизмі іске қосылмай тұрып, мұнарадан қашып үлгереді. Міне сіздерге Бладфест.